Енді елордада ақын Асан Темір «Қаршыға ауылының аспанының астында өлең оқып берейін» атты жыр кеші өтті. Қаламгерлер аллеясында жиналған жұрт Ақжайықтан Арқаға дейін қоныс аударған ақынның шығармаларын оқып берді. Қаламгердің көркем тілмен кестеленген туындылары жас ұрпақты туған жерді сүйеге, ұлттық құндылықтарды қастерлеуге шақырады. Шарада шығармашылық иесінің әріптестері, қаламгердің достары жиналған, ендеше осы ақын жайлы толғамды ойларын ортаға салып үлгерді. Асан Темір Қаршығарұлы деген ақынымыз мынау ашық аспанның астында кеш жасап жатыр екен. Ешкімге ұқсамайтын кеш, ол өзі де ешкімге ұқсамайтын ақын. Әлге айтылған мен ақын деп тойда тағым, өлең сөзді мен жиі ойнатамын деп өлең жазатын ақын. Сонау Оралдың тайпағынан келіп, кешегі Жұбан Молдағалиевтардың елінен келіп, бүгін осында үлкен жеркешін өткізіп жатыр. Жалпы жеркешін өткізу деген бұл міндетті емес, жаңағы 500 адам жинау, 100 адам жинау, осындай да форматта өткізуге болады.